В горах темнеет быстро. Тауда қараңғылық тез түсет. Өкіншке қарай, жол алыс болып, осы тұрған жеріме күннің жарық кезінде жете алмадым. Нахожусь за светло. Но ничего, свой рассказ о нем я продолжу утром. Бірақ ештең етпейді, бұл жер туралы айтатын әңгімемді таңертең жалғастырам. Древние горы Каратау. Они считаются одним из самых живописных. Ал қазір қарт Қаратаудың етегінде тұрмын. Бұл тау Қазақстандағы ең әдемі жоталардың бірі болып саналады. Были рождены легенды, тайны и загадки. Бірақ ол әртүрлі аңыз әңгіме құпия жұмбақтардың мекені болуымен қызықты. Я буду проходить по ущелью. Мен де таңертең жолға шыққан кезде ежелгі петроглифтер сақталған шатқалмен жүрем. Их возраст составляет 3. Ғалымдардың есебі бойынша, олар бұдан 3-4 мың жыл бұрын пайда болған. Легенд, сложенных об этих местах, гласит, что здесь... Ал осы жер туралы аңыздардың біреуінде, сол шатқалды әлі күнге дейін айдахар мекен дейтін айтылады. Сонда айдахар туралы әңгіме қайдан шығып жүр деп ойлайсыз ба? Драконах. Дело в том, что древние люди, оставившие колоссальное культурное наследие после себя, в виде петроглифов. Мәселе былай. Өзінен кейін петроглиф түрінде орасан зор мәдени мұра қалдырған ежелгі адамдар тас бетіне айдахарға ұқсайтын суреттер салған. Мен ертең сондай ғажап жәдігерлерді іздеуге аттанам. На поиски этих удивительных артефактов. Здравствуйте. Армысыздар, бұл Терра Инкогнита жобасы. Менің аты жөнім Антон Федоров. Қазақстанның оңтүстігіндегі сапарымды әрі қарай жалғастырмақпын. Бұл бөлімде айдахарды бейнелейтін көне петроглифтерді тауып алу үшін қарт Қаратаудың көрікті жерлерін аралайым. Сондай-ақ, жұрттың айтуынша салмағы 220 келіге дейін жеткен Қазақтың әйгілі балуаны Қажымұқан Мұңайтпасұлының мұражайына барам. Оған қоса сіздерге дала әміршілерінің біреуінен қалған шын мәніндегі хан тағын көрсетем. Өз басым бәрінен бұрын петроглифтерді зерттегенді қызық көрем. Жартасқа салынған суреттерді ең алғашқы дерек көздері деп атауға болады. Жер бетінде жазу сызудан пайда болуы солардан басталған. Бүгінде петроглиф деп тасқа салынған ежелгі мәдениеттерден бастап, орта ғасырларға дейінгі кезеңдерге жататын кез келген суретті атайды. Жартастағы таңбалар ғалымдардың ежелгі тайпалардың тұрмыс-тіршілігінен хабар алуына мүмкіндік беретін бірегей архитектуралық ескерткіш болып саналады. Петроглифтердің ішіндегі ең көп тарағаны жан-жануарлардың бейнесі, баспаналар үлгісі және аңшылық көріністері. Күнтізбеге ұқсайтын сондай мақсатпен пайдаланылған петроглифтер жиі кездеседі. Ажал тақырыбына арналған суреттерде баршылық. Ал арпа өзен жатқалында айдахарлардың тасқа салынған суреттері сақталып қалыпты деген аңыз бар. Таң атқасын соларды іздеуге аттанам. Жартастарға сондай жұмбақ сурет салу арқылы ежелгі адамдардың не айтпақшы болғанын білгім келеді. Я начинаю свое первое путешествие по исследованию одного из ущелий. Саяхатымды ежелден қалған петроглифтер бар жоғын анықтау үшін Қаратау жотасының бір шатқалын зерттеуден бастайым. Отыскать самостоятельно эти древние рисунки очень сложно. Шынымды айтайын, ондай көне суреттерді өз бетіңше іздеп тауып алу өте қиын. Площадь. И чтобы найти эти рисунки, необходимо... Себебі тау айтарлықтай үлкен, алып жатқан жер аумақты, сондықтан таңбалы тастарды табу үшін жақсылап жұмыс істеу керек және біраз жерді аралау қажет. Довольно длительную прогулку. Пока же не встречаются вот только такие. Маған әзірше жартастардың мынадай сынықтары ғана кездесуде, бірақ мен жолымды жалғастырам. Но я буду продолжать свой путь.
Жартастарға сурет салу үшін әртүрлі жолмен алынған бояулар пайдаланылды. Олардың ішінде сазда, марганец пен темірдің тотығы да бар еді. Баяғының адамдары жан-жануарлардың қанында пайдаланған, ағаш көмірмен де сурет салатын. Түс палитрасы әртүрлі болды. Дегенмен ең көп тарағаны қызыл түседі. Бояуды тікелей саусақпен жағатын, сондай-ақ қуыс түтіктер, қамыстың сабағы, қара дүрсін қылғалам, тағы басқа құралдар пайдаланылды. Кейде салған бейнелердің сұлбасы анық көрінсін деп тасты қашайтын болған. Бірақ мен әлі бірде бір сурет тапқан жоқпын. Я вполне могу допустить мысль, что я просто ошибся ущельем. Шатқалды шатастырып алып, басқа жерге келдім ау деп ойлап тұрмын. Себебі алдында айтып кеткенімдей, бұл тау сілемі айтарлықтай үлкен және әртүрлі шатқалы көп. Здесь много разных ущелий, но судя даже по... Бірақ мына жартастардың құрылымына қарасам, сурет салуға онша жарамайтын сияқты. Есесіне мынандай үңгірлер бар. Зато в них есть вот такие вот интересные пещеры. Бұл тау келіншек тау деп аталады. Оның бұлай аталу себебі не дейсіз бе? Ол туралы ежелден келе жатқаныңыз бар. Сонау ерте заманда Қаратау етегінде өмір сүрген атақты бір байдың Айсұлу есімді жалғыз қызы болыпты. Бай қызын өзінің сүйгеніне ұзататын болып, 30 күн ойын, 40 күн тойын жасайды. Тойдан кейін 40 түйеге жасауын артып, қызын жолға шығарады. Айсұлу ауылдан ұзап шыққасын көшті тоқтатып, жасауларын тексере бастайды. Барлық бұйымдар таза алтыннан, ал итаяғы күмістен жасалған екен. Осыны көріп қатты ренжіген Айсұлу әкесіне дереу адам жіберіп, итаяқты да алтыннан жасатуын талап етеді. Қызының тойымсыздығына азасы келген бай, тас болғыр, тас бол деп қарғаса керек. Сол заматта Айсұлу да шұбатылған көште түгел тасқа айналып кеткен көрінеді. Сөйтіп, бұл жер келіншек тау деп аталып кетіпті. Ландшафт этого ущелья очень удивительный. Посмотрите, какие. Бұл жатқалдың ландшафты өте қызық. Жартастардың қалай орналасқанына назар аударыңызшы. Большая пещера, даже просто такое углубление в скале, вполне возможно, что иногда оно служит ночлегом. Мына шағын үңгірді, оны тіпті жартастың арасындағы қуыс деуге болады. Кей түндері қандай да бір жан-жануарлар паналауы мүмкін. Пики этих скал, они напоминают загривок дракона. Бірақ осы жерлерде айдахар бар деген сөз неге айтылды екен? Мына жартастардың жоғарғы жағы, яғни ұшар бастары сол мифологиялық мақлұқтың ақсиған тістеріне ұқсайды екен. Как раз таки создают ощущение. Егер ана тұрған екі жартасқа қарасаңыз, сол екеуі мына тау тізбегін толықтай үлкен бір айдахардың арқасы сияқты қылып көрсетеді. Большого дракона. Я отправляюсь дальше искать другое ущелье. Енді бабалардың қалған ғажап мұраны көрсету үшін басқа шатқалды іздеуге кірсем. Бір сағат жүргеннен кейін жолым болды. Петроглиф салынған жартастарды ақыры таптым. Бірақ айдахарлар менің осы жерді зерттеуіме кедергі жасап жатқан сияқты. Аяқ астынан ауарай бұзылып кетті. Айналаны қалың тұман басып, суық жел тұрды. Саяхатымның шырқы бұзылды. Желдің қаттылығы сонша камераға жұмыс істеуіме мүмкіндік беретін емес. Дыбысты қайта-қайта үзіп жібереді. Бірақ соған қарамастан байқап қалған нәрселерім бар. Ежелден адам баласына мекен болған Қаратау тауы петроглифтерге өте бай. Арпа өзен сансыз галереялардың арасындағы жанры мен сюжеті жөнінен суреттері сан алуан боп келетін шатқалдардың бірі. Бұл жерден табылған біздің заманымызға дейінгі 2-1 ғасырларда салынған таңбалардың саны 3000-нан асады.
Мамандар бұл петроглифтер сол дәуірде өмір сүрген тайпалардың тұрмыс-тіршілігін, сондай-ақ діни нанымдарын, салт-дәстүрін, әдет-ғұрыптарын бейнелейді дейді. Аң-құстардың, жануарлардың суреттері де кездеседі. Олардың әрқайсысының беретін мән-мағынасы бар. Ғалымдардың пайымдауынша, түйенің бейнесі байлық пен күшті білдіреді. Жартастардың көпшілігінде ит пен тауышқы қуу, құс аулау сәттері бейнеленген. Қолына найза мен шоқпар ұстаған жауынгерлердің суреті кездеседі. Бұл жердегі петроглифтер алғаш рет 1972 жылы табылды. Олар төбелердің басындағы құмды жыныстардан құралған үлкен-үлкен тақтай тастарға салынған. Ежелгі петроглифтердің арасында итпен тауышқа олау сюжеті кең тараған. Олар өзіндік экспрессиясымен ерекшеленеді. Міне ақыры анау айтқандай анық болмаса да айдақарға ұқсастығы бар суретті таптым. Өзіңіз қараңызшы, мына бір иілген жері ертегілік мақұлықтың мойнына, ал мына бөлігі қанатына ұқсайды. Әрине, бұл жерді айдақардың мекендегені рас па, жоқ па деген сұрақтың жауабын таппадым, бірақ ауа-райы мені аяйтын емес. Енді сәл кідірсем, кері қайтатын жолымды таппай, тұманның арасында бір жола қалып қоятын түрім бар. Сол себепті мына жұмбағы мол, керемет жерден тезірек кетуім керек. Бірақ өз-өзіме Арпа өзенінің ежелгі петроглифтерін тереңірек зерттеу үшін міндетті түрде қайтып келем деген шарт қойдым. Мое путешествие по Южному Казахстану привело меня... Оңтүстік Қазақстанды аралап жүрген кезімде, Шымкент қаласынан 30 шақырымдай жерде орналасқан Темірлан деген ауылға жолым түсті. Бұл жерде өте бір керемет адамның өмірбаянына арналған мұражай бар екен. Биографии и жизни одного удивительного человека. Ол адам күрес өнер бойынша әлем чемпионы атанған алғашқы қазақ, сондай-ақ көзінің тірісінде талай игілікті істер атқарған жан. Халық арасынан шыққан бұл батырдың аты жөні Қажымұқан Мұңайтпасов. Народного героя Қажымұқан Мұңайтпасов. Қажымұқан Мұңайтпасовтың өмірі туралы белгілі дерек көп. Ал халық қаһарманының туған жеріне жақын орналасқан мұражайдағылар өз жерлестері туралы бәрін біледі және оны мақтан тұтады. Бізде Қажымұқан атындағы облыстық спорт музейі болғандықтан Қажымұқанның өміріндегі өзінің қолданған заттары, 54 мемлекетте алған 48 алтын медальдары және де сонымен қоса біздің облысымыздан шыққан Азия чемпиондары, жаңағы олимпиада чемпиондарының бүкіл заттары орналастырылып қойылған. Қазақстанда бір көшесіне Қажымұқан Мұңайтпасовтың есімі берілмеген қала жоқ шығар. Олы деген атқа шын мәнінде лайықты бола білген балуанның көзі тірісінде жасаған ерлігі көп. Жалпы адамзат тарихын алып қарайтын болсақ, Қажымұқан сияқты тұлғалар саусақпен санарлық. Оны Гераклмен немесе Самсонмен салыстыруға болатын шығар. Бірақ ондай қиялдан туған кейіпкерлерден бір айырмашылығы Қажымұқан Мұңайтпасов өмірде болған адам. Қажымұқанның шын аты Мұқан болған. 1871 жылы Отырар ауданы Шәуілдір елді мекенде дүниеге келген, 7 сәуір күні деп аталады. Сол жерде дүниеге келген, анасы қайтыс болып, әжесінің қолында тәрбиеленген. Қажымұқанға айтылған кезінде әкесінің жақтарынан бір жағдай болып, сол себепті Ақмола облысына көшіп кеткен, сол жақтан метіркесін алғандықтан Ақмола болып кеткен. Өмірінің соңғы жылдары осы Темірлан елді мекеніне келіп, осында қоныстанып, осында қайтыс болған 1948 жылы 16 тамыз күні. Қажымұқан Қыпшақ руының ішіндегі Алтыбас деген атадан тарайды. Бір айта кетерлігі, Қыпшақ Қазақтың белді руларының бірі. Бұл рудан шыққан ер азаматтардың денесі ірі, рухы мықты. Олардан әйелдер де қалыспайды.
қыс ауыртпалығынан құтылып көктем мен жазға жеткеннен кейін Қажымұқанның ауылында той-томалақ басталатын. Ел жұрттың басы қосылатын мұндай жиындар ұлттық ойынсыз өтпеуші еді. Әсіресе балуандардың күресі ерекше қызық болатын. Тойға жиналған халықтың көңілін көтеретін балуандардың қатарына көп замай Тақыр кедей Мұңайтпастың ұлы Мұқан да қосылды. Оның бойындағы күш-қуаты ерекше екені бала кезінен ақ байқалды. Осы жерде Қажымұқан туралы әңгімелердің біреуіне тоқтала кетейік. Ерте көктемде ауыл маңындағы көлге түскен бір үлкен өгіз балдырға оралып қалады. Жануар судан шыға алмай өлуге айналады. Сонда оны құтқаруға Мұқаннан басқа ешкімнің шамасы жетпейді. Ол өгіздің денесін арқанмен шандып, байлап, бір үшін өзінің иығына асып алады да жануарды жағаға сүйреп шығарады. Қажымұқан қазақтан шыққан тұңғыш палуан, қазақтың атын әлемге танытқан тұңғыш палуан, мақтанышымыз, батырымыз, бүкіл қазақты дүние жүзіне танытқан деп айтсақ та болады. Ол кісі өте қарапайым болған, жиған тергендерін жетім жесірлерге таратқан, ешқандай зәулім үй немесе көлік малы болмаған. Ол заманда, тоқырау заманда бүкіл жиған тергенін жетім жесірлерге, қарапайым халыққа, бүкіл ауылды тамақтандырып отырған. Мұқан кәсіби балуандардың назарына өз мансабын алғаш бастаған кезінде орыс арыстан атанған Георг Маккеншмидтпен кездескен сәтінде ағылыгет. Арыстан өз заманындағы әлем чемпиондарын түгілгі жуық тізе бүктірген мұқты еді. Бірақ үлкен күреске енді араласып, алғашқы қадамдарын енді бастаған Мұқанды жеңе алмайды. Содан кейін қазақ палуаны Түркияға барады. Стамбул қаласында түріктердің чемпионы салмағы 155 келілігі алып Нұрлыламен күш сынасады. Мұқан еш тайсалмастан әдемі күреседі. 20-шы минутта Нұрлыланның жауырыны жер иіскейді. Түріктер бас жүлдені Мұқан Мұңайтпасұлына табыс етіп, оған қасиетті Меккеге барып, қажылықтан өтуге ұсыныс жасайды. Мекке мен Мединадай киелі қалаларда ешқандай ойын сауық өткізілмейді. Оған тыйым салынған. Екеуінің ортасында орналасқан Джидда шаһарында күрестен жарыс ұйымдастырылады. Оған Азия мен Африка елдерінен келген 25 мұсылман балуаны қатысады. Мұқан солардың бәрін жығып жеңімпаз атанады. Ол қасиетті жерге барып, мұсылмандық парызын өтегеннен кейін қажы деген құрметті атқа ие болады. Содан бастап Қажымұқан атанады. Факты из жизни и биографии Қажымұқана Мұңайтпасова. Қажымұқан Мұңайтпасовтың өмір баянына қатысты деректер адамды қайран қалдырады. Біріншіден, ол өзінің спорттық жолында 54 елге барған. Солардың ішінде Америка мен Мексика, Сауд Арабиясындағы Мекке де бар. Об этом его путешествии я расскажу позже. Идем дальше. Вот. Бұл сапары туралы кейінірек әңгімелеп берем. Әрі қарай жалғастырайық. Міне мынау Қажымұқан Мұңайтпасовтың киген киімі. 75 жасында оның бойы 195 сантиметр, салмағы 220 келі болыпты. Яғни оған жету үшін мен осы тұрысыма тағы да 100 келі салмақ қосуым керек. Мына киім менің өзім үлкен. Эта одежда даже мне велика. Что касается предметов быта Қажымұқана Мұңайтпасова. Қажымұқан Мұңайтпасовтың ұстап тұтқан дүниелеріне келсек, Темірландағы мұражайда мынадай тостақ бар. Говорят, что это единичный. Қажымұқан тамақ ішу үшін бір отырғанда, мысалы түскі асқа осыны толтырып жейді екен. Допустим, на обед. Ал енді Қажымұқанның осында ерекше болып жаралуының сыры неде? Бұл сұрақтың жауабы оңай. Ол өзінің күшін туған топырағымен шыққан тегінен алған. Бұл кісі Қобыланды батырдан тараған. Қобыланды батыр біздегі әдебиеттегі Қажымұқанның 11-ші атасы болып келген екен. Орта жүзден тараған Қыпшақ руынан. Қажымұқан өте қарапайым жанұядан тараған. 13 жасар кезінде Қажымұқанның дене бітімі 25-20 жасар жігіттің дене бітіміндей болған. Спорттық жолында Қажымұқандай алып, әлемнің талай чемпионын жығып жеңімпаз атанды. Иван Поддубный, Станислав Збышко Цигиневич, Иван Заикин сияқты мықтылармен жекпе-жекке шығып, ит шығыс түсті. Олардың спорт әлеміндегі абыройы асқақтай берді. Қажымұқан еркін күрестен әлем чемпионы атанды. Қазақша күрестің амал тәсілдерін пайдаланып, джиу-джитсудан Еуропа чемпионы болды. Әлемдегі ең құрметті жүлделердің бірі Сигизмунд корольдің белбеуін 2 мәрте иеленді. Помимо потрясающих антропометрических данных, антропометриялық көрсеткіштерімен қоса, Қажымұқан Мұңайтпасовтың керемет ғажап күші болған. Міне оның өзін шынықтыру үшін пайдаланған бірнеше заты тұр. Металлический пруд. Он весит 40... Бәрінен бұрын мына темір шыбықты алайықшы. Мұның салмағы 48 келі. Орнынан көтерудің өзі оңай емес. Ал Қажымұқан осы темірді мойнымен иген. Вот этот камень, которым тренировался
Қажымұқан аға, его вес 130 килограммов. Қажымұқан атамыз жаттығу кезінде пайдаланған мына тастың салмағы 130 келі. Оны орнынан көтеру мүмкін емес. Ал мынаны тас деп айтудың өзі қиын. Бұл кәдімгі жартастың сынығы. Қажымұқан поднимал в 75 лет. Қажымұқан салмағы 350 келі болатын осы алып тасты 75 жасында көтерген екен. 350 килограммов. Батыр атамыз соғыс кезінде де өзінің азаматтық сәрекеттермен халық сүйіспеншілігіне бөлене білген. Екінші дүниежүзілік соғысы кезінде Қажымұқан цирк қойылымдарына қатысып, одан тапқан табысын қорғаныс қорына аударып отырған. Оның жіберген ақшасына жойғыш ұшақ жасалды. Батырдың өзі құрмет белгісі орденімен марапатталды. Жаңа сіздерге айтып өттім ғой, өте қарапайым болған, жиған тергендерін жетім жесірлерге таратып отырған. Және де бізде жаңа Ұлы Отан соғысы жылдары кезінде 1943 жылы өз қаражатына самолет жасатқан Совет одағына арнап, және де оның атын өзі берген Амангелді Иманов деп берген, Сталинге жіберілген хаты бар, өз қаражатына самолет жасатқысы келетіндегісі, және Сталиннің рахмет айтып жерген телеграммасы бар. Қажымұқан Мұңайтпасов шын мәнінде ол адам болды. Спорт әлемінде қол жетпейтін биіктерге көтеріліп, ең үздік нәтижелерге жеткеніне қарамастан, ол туған жерін, туған халқын әрдайым есінде ұстады. Қажымұқан бүгінгі ұрпаққа үлгі болуға тұратын, оған толық қақы бар адам. Ал мен жолымды әрі қарай жалғастырайын. Тағы да қандай қызықтар бар екен? Мое путешествие по Туркестан. Түркістан облысындағы саяхатым әлде жалғасуда. Міне дәл қазір Қаратау жотасының етегіндегі бір әдемі жерге келіп тұрым. Живописного хребта Каратау. Здесь находится одно. Осы маңда ежелден келе жатқан атаңызға айналған орын бар. Сложена древняя легенда. Хочу отметить. Бір айта кетейін дегенім, Қазақстанның оңтүстігінде қазақ халқының тарихына қатысы бар жер көп. Иначе связаны с историей народа. И об этом месте. Ал мына жер туралы айтылатын әфсана бойынша кезінде осы өңірді билеген бір хан жартастың басына тағы орнатыпты. И на скале установлен его трон. Менің қай жерге дейін көтерілетінімді көріңіздер. Ана жартасқа шығам. Ханның тағы соның төбесінде орналасқан. Вон та скала, и на ее верху находится. Оны сіздерге көрсетіп, ежелден келе жатқан аңызды әңгімелеп беру үшін сол жерге барам. Это место и рассказать эту древнюю легенду. Дәл қазір Қаратау қорығын аралап жүрмін. Ол Түркістан облысында Кентау қаласының маңында орналасқан. Бұл 2004 жылы Қаратау тауының байлығын, әсіресе Қаратау арқарын қорғау мақсатымен құрылған қорық. Содан бері аталмыш жануарлардың саны 40 бастан 365 басқа жетті. 2017 жылы Қаратау арқарын әрі-бері ауған кезде де көзден таса қылмау үшін қорғауға алынған аумақты кеңейтіп, экологиялық дәліз құрды. Және бұл жердің табиғаты ғана емес, тарихы да өте бай. Скажу сразу, что быстро найти это. Бірден айтайын, бұл жерді тауып келу оңай емес. Необходимо проехать через поселок. Ол үшін хан тағы ауылынан өтіп, әрі қарай таудың етегін бойлап, жолсыз жермен тағы бірнеше шақырым жүру керек. Нужно преодолеть еще несколько километров. Так. Мына жерге хан тағы соқпағы теңіз деңгейінен 797 метр биікте жатыр деп жазып қойыпты. Соқпақпен жоғары қарай көтерілу жолы 320 метр болса, төменге қарай түсуі 280 метр екен.
Бұл соқпақпен жүрудің де өз ережесі бар. Осы сүрлеумен ғана жүріңіз, жолдан шығып кетпеңіз. Бұл соқпақпен жетекшісіз жүруге болмайды. Өсімдік жинауға, шылым шегуге, қоқыс тастауға қатаң тыйым салынған. Соқпақпен жүру үшін арнайы аяқ киім керек. Менің ондай аяқ киімім бар, бірақ өкінішке қарай қасымда жетекшім жоқ. Енді өзім-ақ бір амалын табуым керек. Қалай, хан иелігіне жол тартамыз ба? Ханским владением? Неужели когда-то по этой тропе, может быть, несколько десятков веков назад, действительно... Раз менах бұдан ондаған ғасыр бұрын осы маңды билеген хандардың біреуі мына жолмен жүрді ме екен? Поэтому я и люблю собирать легенды. Жалпы өзім әртүрлі өңірлерге барып, жергілікті аңыз-әңгімелерді жинағанды жақсы көрем. Себебі олар халықтың тарихынан хабар береді. Так или иначе, раскрывают историю народа. Осы жер туралы аңызды айта кетейін. Көшпенділер дәуірінде Қаратаудың маңайын бір хан билепті. Ол бір күні түсінде саусағын өрмекші шағып алғанын көріп, шошып оянады. Келесі күні әлгі хан уәзірлерін жинап көрген түсін жортады. Бірақ олардың ешқайсысы түстің қандай мағына беретінін таба алмайды. Бірнеше күннен кейін хан ордасының қасына саудагерлердің керуені келіп тоқтайды. Сол керуенде түс жорайтын бір адам бар екен. Хан оны өзінің алдына шақыртып алады. Жолаушы ханға түсінде аян берілгенін, ажалы жақындап қалғанын, ханды түсінде шаққан өрмекшінің уылық қарағұрт екенін айтады. Содан хан өзен үгіп, ауасы қоңыр салқын болып келетін таулы жер Қаратауға қоныс аудармақшы болып шешеді. Хан тағын таудың басына орнатады. Өзі содан қайтып түс көрмейді. Бір күні оның алдына саудагерлерден сатып алынған жеміс қойылады. Хан жүзімнің бір шоғын ала берген кезде қолын бірдеңе шаққанын сезеді. Шағып алған қарағұрт еді. Хан соның уынан көз жұмады. Жұрттың айтуынша күннің алғашқы шапағы түскен кезде тауға қарсы беттен өрмекшінің бейнесін байқауға болады екен. Я преодолел примерно половину пути. Жолдың шамамен ортасына жеттім. Бұл жерден шатқал керемет боп көрінеді екен. Табанында өзен ағып жатыр. Баратын жерме жақындап қалдым, бірақ алдымда жолдың ең қиын бөлігі жатыр. Себебі тауға қарай тіке өрлеуім керек. Самое сложное, потому что начинается очень крутой подъем в гору. Міне көздеген жерме ханның тағы тұрған жерге де жеттім. Отсюда с вершины ханской скалы. Хан тағы орналасқан шыңнан кәрі Қаратаудың маңғаз бейнесі алақанға салғандай боп көрінеді екен. Мына таққа отырсаң, өзіңді бір сәтке дәл осы жерден халқын билеп, ел жұртына талай жақсылық жасап, сондай игі әрекеттердің арқасында тарихта аты қалған әмірші сияқты сезінеді екенсің. Направленным на пользу людям. Хан туралы аңыз рас па, өтірік пе, о жағын айта алмаймын. Бірақ мына жердің көркі мен айбыны адамды қайран қалдыратын анық. Ал мен осындай жерлерге саяхаттап келген сайын, өз елімнің тарихынан нәр алғандай болам. Түркістанская область – это настоящий клондайк. Түркістан облысы көне заман мен тарихты жақсы көретін саяхатшылар үшін нағыз клондайктың өзі. Бұл өңірді араласаң, Қазақстан туралы ежелгі тайпалардың өмірінен бастап, қазіргі заманға дейінгі барлық мәліметпен танысаласың. Ал мен сіздерді осы бір киелі жердің тарихымен, оның ежелден келе жатқан аңыз әпсаналарымен таныстыруды әрі қарай жалғастырамын. Бұл Терра Инкогнита жобасы. Келесі бөлімде жүздескенше аман сау болыңыздар.